Оңтүстік Қазақстан халқын болашақта басқа өңірлерге көшіру қарастырылуда. Ал тұрғындарды ауызсу және көгілдір отынмен қамтамасыз ету үшін жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі мәлімдеді. Асқар Мырзахметов мақта алқаптары қысқартылғанмен, биыл мақтааралда орташа өнімділік 30 центнерді құрады дейді. Өңірдегі негізгі түйткілдер мен даму қарқынын толығырақ тілшіміз баяндайды. Егер де сын әділ объективті тұрғыда болса, оған қашанда болса түсінікпен қарап, оны қайта керісінше өзінің жұмысында пайдалану үшін, жұмысы жақсарту үшін пайдалану керек деп есептейміз. Ал сынның бірі өңірде 2 жыл бұрын ашылып тұралап қалған Окситекстиль фабрикасына қатысты. Өндіріс орнының қанырап қалуына мақта шикізатының тапшылығы себеп болып еді. Әкім Мырза кәсіпорынның мүшкіл жайы шешілді дейді. Шикізатпен қамтамасыз ету мәселесіне бүгін таңда келісімшартқа қол қойылды. 6000 тонна жағы бір жылдық қажеттілігі бүгін таңда міне өзінің келісім бар. Зауытты іске қосу жұмыстары атқарылуда. Ал енді келешекте тек қана Окси емес басқа да осындай кәсіпорындарды шикізатпен қамтамасыз ету үшін тұрақтандыру қорын құру жөнінен қазір үкіметпен жұмыс жүргізілуде. Мақтадан бөлек оңтүстік халқы ауыз судан да таршылық көріп отыр. Бүгінде аймақта 900 елді мекен болса, оның 600-ден астамында ғана су құбыры бар. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін тіршілік нәрімен қамтамасыз етуге тиіс ауылдардың тізімі жасалған. Биыл бұл санатқа 155 елді мекен еніп отыр. Елді мекенін таңдаған кезде біз халықтың санын бірінші кезекте ескеріп отырмыз. Екінші кезекте бүгінгі таңда қолданыстағы судың сапасын ескеріп отырмыз. Үшінші, жерасты сулары қорының зерттелген зерттелмегенін ескеріліп отыр. Халықты ауыз сумен 2020 жылдары толығымен қамтамасыз етеміз деп сендірген Асқар Мырзахметов көгілдір отынның жайына да тоқталды. Жыл соңына дейін 28 елді мекен табиғи газбен қамтылмақ. Ал Қазақстанның үшінші қаласы атанған Шымкенттің инфрақұрылымын жасау жұмыстары қарқынды жүзеге асып жатыр. Осы тұста облыс экономикасын дамытуға бағытталған инвестиция көлемі 28% артыпты. Дегенмен жұмыссыздық деңгейі 5,15% құрап отыр деген Асқар Мырзахметов халық жиі шоғырланған аудан тұрғындарын болашақта басқа өңірге көшіру мәселесі қарастырылып жатқандығын да жасырмады. Назерке Абдрахманқызы, Есбол Жамшитов, Айтжан Отызбаев, Ержан Қанапияұлы, Астана.